арма өмет әлеумет эфирде мемлекеттік қызмет бағдарламасы біз бүгін облыстағы мемлекеттік мүлік және жекешелендіру тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз студияда жұмыс істейтін мен нұржол жақсылық және бүгінгі менің қонағым атырау мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінің жекеленген негіздер бойынша түскен мүлікпен жұмыс бөлімінің басшысы кадыралиев айбек сәрсенбайұлы айбек сәрсенбайұлы бүгінгі студиямызға қош келдіңіз уақытңызды бөліп енді сұрақты бірден мынадан бастайық мы жалпы сіздердің департаменттеріңіздің жиырма үшінші жылы екі жылы жасаған жұмыстары атқарған қызметтер жөнінде айтып берсеңіз осы орайда ә, жалпы енді ә, департаментпен өз құзыретіне сәйкес көптеген жұмыстар атқарылды енді жекешелен тоқтайтын болсақ ә, жаңа жегерленген негіздер бойынша мемлекеттік меншігіне мүліктерді айналдыру жөнінде ә, бағыт бойынша ә, мемлекетке жаңа ә, сот шешімімен тәркіленген мемлекетке берілген мүліктерді сату арқылы бюджетке елу жеті миллион бір мемлекетке қаражат түсіріп отыр сонымен қатар жаңа келесі бағыт жаңа осы қаржы министрлігіне қарасты атырау облысындағы мемлекеттік мекемелерді қамтамасыз ету үшін көптеген жұмыстар атқарылды соның ішінде жаңағы ғимараттарды әкімшілік ғимараттарды күтіп ұстау ға, оларды күзету сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлерді жаңағ ә... ә... үм... тиісті құралдармен қамтамасыз ету бойынша осындай жұмыстар атқарылды сонымен қатар мынау мүліктерді жалға беру жекешелендіру осы бағыттар бойынша жұмыстар атқарылды жалпы енді айбек сәрсенбайұлы мына да, қазына порталы жөнінде айтып берсеңіз толығырақ бұнымен қалай жұмыс істейді қарапайым адамдар сіздер қалай жұмыс істейсіздер енді жаңа жоғарыда атап өткен ә, департаментпен жаңа жекеленген негізде қабылданған мүліктер бар ғой сол мүліктерді біздер осы е қазына kzқызме ә, жаңа сайтына салу арқылы біз жүзеге асырамыз бұл сайтқа біз алдымен қалай саламыз мүлікті ә, мүлікті мысал үшін ә, жаңа департаментке соттық шешіммен мысал ретінде айтайық соттың шешімімен ә, бір компьютер келді бір компьютер келіп, сол компьютерді мемлекеттік меншігіне айналдыру керек бізбен жаңа соттың шешімімен ол келеді соттың шешімі сот орындаушы арқылы бізге түседі біз, біз қабылдау актісімен қабылдап аламыз сол қабылдау актісімен қабылданғаннан кейін оны біз тиісті түрде ә, бағалаушы жаңа ә, компанияларға біз бағалатамыз сол шарт камп... арқылы біз компания бағалатамыз сол компания бағалап береді аталған мүлкті жаңа айтқан мысал ретінде айтқан Ө. компьютерді бағалап береді сол бағалау құнымен біз оны жаңаы е қазына kz сайты арқылы біз оны сатуға аукционға шығарамыз сол аукционға біз қарапайым халық қалай қатыса алады қарапайым халық 18-ге толған өзінің жаңа электронды қолтаңба кілті бар сол адам ол сайтқа қатыса оның бір ескеретін жайлары бар бұның ескеретін жайлары мына жаңағы кепілдемелік жаңа төлемдер төлену керек яғни жаңа гарантийный взностар төлену керек мысал үшін ол гарантирйный компьютерді айталық оқ техниканы ә, жаңа бағалаушы мекеме жүз мың теңгеге бағалады оның ә, өзінің жаңа кепілдік суммасы бар сол кепілдік суммасын енгізеді содан кейін барып аукционға қатысады аукционға ол тұлға өзінің қандай қаражатта сатып алатындығы туралы ол көрсетеді содан кейін барып аукционға аукцион определенн он бес күннен кейін он бес күнтізбелік күннен кейін бітеді сол содан кейін барып ә, жаңа сайт өзі Үғи. яғни автоматты түрде өзі анықтап береді жеңімпазды ол нені біз бұдан нені ұтамыз біз бұдан ұтамыз ә, жалпы қоғамда ә, жаңа тепе теңдік болады Үғи. сонымен қатар сыбайлас жемқорлықтың алдын алу болып саналады бұл бастыінд өзіңіз білесіз қазір қазақстан республикасында ә, көптеген Ы, жа, қызметтің барлығы электронды түрде жүргізіледі бұл ненің алдын алады бұл сыбайлас жемқорлықтың алдын алады ғын. яғни бұл жерде адамдық фактілер араласа алмайды адамдар араласа алмайды да сондықтан оны тек қана сайт компьютер өзі определят жаңа анықтап береді түсінікті жалпы енді мынау сыйлық алатын лауазымды тұлғалар болады ғой олар мен жалпы сыйлықтарын мемлекеттік неге қорға тапсырып жатырған лауазымды тұлғалар кездесті ме осы жыл басталғалы былтырғы жылы енді биыл екі мың жиырма төртінші жылы болған жоқ екі мың жиырма үшінші жылы да болған жоқ дей тұрғанмен екі мың жиырма екінші жылы ө, болды ө, сыйлықтар иә мемлекеттік қызмет ө, туралы заңның талаптарына сәйкес және қазақстан республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимылдар туралы заңның талаптарына сәйкес жаңа лауазымды тұлғаға қандай да болмасын сыйлық берілген жағдайда жеті жұмыс жеті күнтізбелік күннің ішінде мемлекет қорға тапсыру керек осы тапсырылған жаңа айтып өткен ө, мүлік түскен жағдайда біз сыйлық түскен жағдайда жаңа жоғарыда атап өткендей жаңа бағалаушы мекемелерге береміз олар бағалайды содан кейін барып жаңағы айтқан тәртіппен аукционға шығарамыз енді жалпы сыйлыққа түскен мүліктерге тоқталатын болсақ енді кілемшелер келді бізге ө, жаңа жаңағы музыкалық аспаптар келді кітаптар келді осындай күнтізбелі келді осындай сыйлықтар біз әрине шығарып мемлекет бізбен сатылды. жалпы мынау портал порталы жөнінде айтып берсеңіз осы е қызметке ұқсай ма бұған қалай тіркеліп бұнымен қалай аукционға қатыса алады енді ол тіркеліп жаңа айтып өттім ғой ол жерде тіркелу үшін электрондық қолтаңбасы болу керек электронды қолтаңбасы арқылы эцп ключ иә эцп ключ деп айтамыз ғой енді сол электронды қолтаңбасы болған жағдайда ешқандай ол жерде проблема жоқ қатыса алады тұл сонымен қатар жаңа айтып өттік әм, бізден мемлекеттік мүліктерді жалға беру осы бойынша да, осы сайт арқылы кәсіпкерлер мемлекеттік мекеменің ғимаратының бір бөлігін ешқандай жаңағы аукцион арқылы қатыса алады бұл жерде енді атап өту керек кейбір адамдар жаңағы бізді шатастырады тұрғын үйлерді жалға береді деп жоқ біз департамент тұрғын үйлерді жалға бермейміз департамент тек қана тұрғын емес үү. объектілерді жалға береді енді тұрғын үйлерді жалға беру ол мемлеке, жаңа жергілікті атқарушы органның құзыретінде сондықтан ол департамент онымен айналыспайды осыны атап өткім келеді ә, көптеген ә, кәсіпкерлерге соның ішінде мына ауыл шаруашылығы саласындағы жеке жан, жан, жеке қожалықтарға бірден бір мүмкіндік деп айта аламын е қазына Үху. неге дейсіз ғой себебі ә, бізде атырау облысында сот шешімімен көптеген жанар жағармай келіп түседі соның ішінде мынау ә, трактор көлігіне ә, жүргізілетін мынау дизель отыны көптеп түседі сол дизель отыны мысалы үшін соған қатысуға болады кәсіпкерлерге көрдіңіз ба бұл жерде әрине ол жаңа үш, ә, жаң, үш төрт этаптан өтеді аукцион Сол үшін бірінші біз бағаны көтереміз оған ешкім түспеген жағдайда ә, жаңа департамент бұйрығының департамент басшысының бұйрығымен және комиссияның хаттамасымен біз екінші этапқа өткіземіз яғни аталған ә, сумының елу пайызына көрдіңіз ба осындай мүмкіндіктер бар кәсіпкерлерге әрине ә, кәсіпкерлердің көбі осыны біле бермейді қазір енді оны біз тәжірибе көрсетіп жатыр кейбір адамдар біледі әрине бірақ көбі осыны білмеймін кішкене кенже қалып жүр кәсіпкерлердің ортасында сондықтан мен осы эфирді пайдалана отырып мен айтар едім бұған е қазынаға қатысуға және соны сол арқылы аталған тауарларды алуға жеңімпаз болуға бәрінің мүмкіндігі бар түсінікті жалпы сонда бұл е қазынаға көбіне дизель отыны келіп түскен жоқ дизель отын мен мысал ретінде айтып жатқанмын біз қоғамға жаңа адамдарға түсінікті болу үшін телекөрермендерге түсінікті болу үшін айтып жатқан көбіне ғы қандай мүлік келіп түседі окбіе жерпп... кездесетін ғы жерпп... көбіне кездесетін енді сол жаңа атап өткен дизель отындары болады ә, сосын автокөліктер бар мысалы үшін мына қылмыстық қылмыстық іс бойынша автокөліктер тәркіленеді мысалы үшін балық тасымалдап келе жатқан деп айтайық балық тасымалдап келе көлі жатқан көлік ұстайды құзыретті ә, органдар сонымен қатар ол сотқа барады сотпен үкім шығарылады сол үкімнің негізінде аталған көлік мемлекет байдасына тәркіленеді сол мемлекеттің байдасына тәркіленген көлікті біз шығарамыз. Мемлекет байдасына пайдасына шығарып соны біз сатамыз Құху. сонымен қатар жаңағыдай көптеген ә, мысалы үшін техникалар болады осындай заттар көптеп кездеседі бізде жалпы осы жөнінде ә, тұрғындарға кеңінен насихаттау жұмыстары жүргізіліп жатыр ма сіздер жоқ әрине жүргізеді біздер бұқаралық ақпарат құралдары арқылы біз жүргіземіз ә, біздер жаңа мақалалар береміз осындай ә, жаңадай студия арқылы біздер көрермендерге барынша насихаттап жатырмыз ә, жалпы мынау енді сіздердің департаменттеріңіздегі кадр мәселесі жөнінде бізде енді кадр мәселесі өзіңіз білесіз қазір мемлекеттік қызметке деген көптеп адамдар қазір тартылуда неге себебі өзіңіз білесіз қазір қоғамда мемлекеттік қызметкердің ә, беделі жақсарып келе жатыр әлеуметтік жағдайы жақсарып келе жатыр ә, еңбекақылары жақсы көтерілді сондықтан қазір өзіңіз қарап отырсаңыз жалпы мынау жаңа атап өткендей сайт өзінің мемлекеттік қызметке құжаттар тапсырарда сайт бар ғой сол сайттарды қарайтын болсаңыз Үху. көптеген лауазымдарға мысалы үшін тапсырып жатқан адамдар көп мысал үшін бір орынға қазір бір бас маман жариялайтын болса мемлеке мемлекеттік орган оған үш төрт адам тапсырады да ал осыдан он жыл бұрынд алатын болсақ ондай болмаған болар бірақ қазіргі таңда көптеп кездеседі бұл жалпы қоғамда жалпы жастардың жалпы адамдардың мемлекеттік қызметке деген қызығушылығы басым деп айтсам артық етпейді жалпы қазір жастардың қатары көбейіп келе жатыр әрине Үху. білімді жастардың қазір көп өзіңіз білесіз солар мемлекеттік қызметке қазір жақсы тартылып жатыр сонымен қатар ол жастар көбіне мына жаңа жаңа қазіргі қоғамдағы новшестваны жақсы біледі Үху. жаңа айтып отқан сайттарды жақсы біледі жақсы меңгерген сол сайттардың кәдімгі жұмысын жақсартып жүргізе алады сонымен қатар енді бұл аталған сайттарды аталған жаңаы жұмыстарды жүргізіп отырған ә, министрлік бар сол министрліктер бізге ә, ай сайын демей ақ тоқсан сайын бізден ұсыныс сұрап отырады бұл нені білдіреді мысалы үшін сайт жұмыс жасап келе жатыр ө, бір жерлерін жаңарту керек болады Үм. бұл енді О, бір нәрсе нәрсеорын бір орында тұрып қалмайды ғой бір нәрсе жаңартып тұру керек сол жаңарып тұрған жағдайда бізден ұсыныстар сұрайды біз де мысалы үшін ұсынысты айтамыз былай етсек қалай болады мысалы үшін екі қазынада мынандай жері бар осыны мысалы үшін бес күн емес үш күн қылсақ қалай болады мерзімі деген сияқты осындай осындай ұсыныстар береміз әрине министрлік тарапынан бұл қолдау тауып қазіргі таңда жақсы жұмыстар жұмыстаржақсы атқарылып жатыр жаңағы сіздер жастарға тәжірибе жинақтау мақсатында өзге қалаларға іссапарларға жібересіздер ма ол жағы енді бізде жалпы енді министрлікпен ол көп қолқа алынып отқан жоқ біздің департамент ә, жаңа өзіміздің департаментке келетін болсақ біздер ондай көп басқа облыстарға жібермейміз дей тұрғанмен бізде министрлік тарапынан көптеген жаңа жиналыстар зум арқылы басқа да жиналыстар өткізіліп отырады сол кезде бізден әлснсін ұсыныстар сұранып отырады қазір өзіңіз білесіз енді көп нәрсені әлеуметтік желімен де шешуге болады мысалы үшін ол барып та керек емес мысалы үшін общий бір бір ортада чат болатын емесе, бір Zoom арқылды, ө, болады немесе бір зум арқылы да көптеген тәжірибені алмастыруға болады түсінікті мысалы үшін біздің облыста атырау облысында болмаған тәжірибелер болуы мүмкін ол басқа облыста болуы мүмкін басқа облыста болған жағдайда біздер мысалы үшін министрлікпен бұл енді жақсы ұйымдастырылған жақсы жолға қойылған нәрсе барлық сала бойынша да мысалы үшін біздің департаментте бес бағыт болатын болса осы бес бағытты да барлығында да осы министрлік ұйымдастырып отыр жалпы мынау аудан көлеміндегі тексерістер жұмыстарын жасайсыздар ма сіздер ә, біздер ә, тексерістер ә, жасаған кезде ә, жаңа мемлекеттік мемлекеттік мекемелердің ғимараттарының жаңа біз айттық қой жалға береміз ә, сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлерді өздерінің отырғызатын кабинет жаңа, жаңағы қызметтік бөлмелерге отырғызатын өзінің нормативтері бар Үху. бұл қазақстан республикасы қаржы министрлігімен бекітілген норматив осы нормативке сәйкес отыр ма соны біз тексереміз соны жән сондай ақ сол жаңағы ә, аумаққа қызметкерлер отырғызуға біз жұмыстанамыз әрине артық жаңағыдай алаңды алып отыратын болса ол жөнінде біз ә, тиісті жаңағы шаралар алынып ол ә, артық ә, жаңағы алаңды біз жалға беруге жұмыстанып жатырмыз жаңа айттық қой бағалау бағалаушы компаниялар деп біз бағалаушы компанияларды анықтау үшін біз мемлекеттік мемлекеттік сатып алу туралы заң талаптарына сәйкес конкурс өткіземіз сол конкурсқа біз департаментпен мемлекеттен, мемлекет бюджеттен бөлінген қаражатты ұсына отырып біз сайтқа қоямыз сол сайтта олар өздері өздерінің баға ұсыныстарын береді содан кейін барып сол немен қатыса алады кім жеңімпаз болды сонымен біз шарт жасасамыз жаңа енді жаңа эфирде айтып өттік қой бағалау бойынша деп сол бағалауды кез компания компанияға жасатпаймыз тек қана шартпен бізбен шарт жасасқан компанияға ғана жасатамыз сіздер жаңа түскен сыйлықтарды саттыққа шығарасыздар ғой аукцион арқылы одан түскен ақша республикалық бюджетке әрине әрине республикалық бюджетке кетеді республика мен мына жаңаы жергілікті бюджетке кетеді жергілікті и жергілікті бюджетке кетеді түсінікті қанша ақша түсті шоғ елу үшм жоқ елу жеті миллион бір жүз тоқсан жеті мың төрт жүз елу бес теңге бұл түсіп тұрған былтырғы түсіп тұрған қаражат жиырма үш теңге иә биылдың өзінде біз дейтін кеше сот шешімімен тәркіленген осы бірінші тоқсанда сот шешімімен тәркіленген ә, бір дүкен ғимаратын саттық от жеті миллионға дүкен ғимараты иә жеті миллионға бұл қылмыстық ә, іс бойынша тәркіленген мүлік соны біз саттық атырау қаласында ма атрау қаласында атырау қаласында одан бөлек ірі көлемде де әрине ол енді ірі көлемде қылмыстық істер бойынша тәркіленген болатын болса біз міндетті түрде сатамыз мәселен құпия болмаса ол мысал, қандай қылмыстарға тап болуы мүмкін жаңағы дүкен иелері деген секілді алаяқтық қой көбіне алаяқтық болады ол жерде мемлекетке залал келтіретін сыбайлас жемқорлыққа қарсы сыбайлас жемқорлық жаңағы заңдылықтарын бұзған тұлғалардың мүліктері болады осы мүліктер ғой сонымен қатар енді заңсыз жаңа мұнай өнімдерін тасымалдайтын топтарды ұстаған кезде осы осындай болады сонымен қатар жаңағы заңсыз балық аулау осы фактілер бойынша қылмыстық іс бойынша тәркіленген мүліктер болып саналады біз а, енді белсенді болып тұрған заңсыз бала аулау ғой енді оны құзырлы органдар анықтай алады ғой бізиә бізге енді тек қана соттың шешімімен соттың шешімімен дәлелденіп жаңағы соттың үкімімен түскен мүліктерді ғана сатамыз ғой иә сіздер сатуға сіздерге береді О, сатуға бізге береді иә сіздер сот орындаушылары арқылы бізге келіп түседі біз сосын әрине сатамыз түсінікті mm -hmm. құрметті Қадыр, енді қадыралиев айбек сәрсенбайұлы бүгінгенді уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп көп рахмет облыстағы мемлекеттік мүлік және жекешелендіру турасында әңгіме еріөттік енді көрермендер біраз ақпарат алды деген ойдамын құрметті көрермендер бүгін бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті біз бүгін атыраудағы мемлекеттік мүлік және жекешелендіру тақырыбында әңгіме өрпөткен болатынбыз бүгін менің қонағым атырау мемлекеттік мүлік және жекшед департаментінің жекеленген негіздер бойынша түскен мүлік пен жұмыс бөлімінің басшысы кадыралиев айбек сәрсенбайұлы болатын және студия жұмыс істеген мен нұржол жақсылық келесі кездескенше қош аман болыңыздар